Біз ешкім түсіндіріп бере алмайтын құбылыстарға толы әлемде өмір сүріп жатырмыз. Әлемде күн сайын түсініксіз нәрселер орын алады. Дәл сол адамның қалыпты ойлау жүйесімен түсіндіре алмайтын кейбір құбылыстарды ғалымдар ғылыми жолмен дәлелдеп тырысады. Ал кейбір белгісіз тылсымға толы табиғи құбылыстарды ғылым да дәлелдей алмай отыр. Бүгін біз Тентек арнасында камераға түсіп қалған көк аспандағы белгісіз құбылыстарды көрсетеміз. Мына бір жұмбақ сақина Қазақстанның белгілі бір ауылында болды десең, сенесіз бе? Әрине, сенбеске амалыңыз жоқ. Себебі жұмбаққа толы сақина Қазақстанның белгілі бір жерден біршама көп емес биіктікте аспанда қалқып тұрды. Дәл осы сәтте жергілікті тұрғындар камераға түсіріп алып желіге жүктеген. Что за хрень? Кого-то кто-то ходит там вроде. Позвонили, нет, Ленуське? Она выходит? Блин, прикольно. Маски, блядки. Коля, вызови бабы. Дымится, смотрите, дядь Коль, да? Ролик барысында байқағанымыздай, ол өзінің анықтығын жоғалтып, біраз уақыттан соң толық аспаннан жоғалып кеткен байқауға болады. Дәл осындай сақина Англияда да байқалған. Мектеп оқушысы Джорджин Захид өзінің анасымен теннис ойнап жатып, аспаннан жұмбақ сақинаны байқайды және өзінің мобильді телефонымен фотоға түсіріп алады. Жоғарғы сынып оқушысының айтуы бойынша, ол аспанда 3 минут көлемінде ғана болған. Мыңдаған көрерменді таң қалдырған бұл құбылыс 2015 жылдың 4 қазанында Қытайдың Фошан кентінде орын алады. Ол шамамен жарты сағаттай болып бір қалыпта жоғалып кеткен. Бұлттар арасында заманауи мегаполисті биік ғимараттардың төңірегі айқын көрсетілген. Сондай-ақ бұл құбылысты кейбіреулер көк сәуле құпия жобасының сынағы деп санайды. Бұл жобаның мақсаты адамның әрекетін, реакциясын тексеру үшін планетаның кез келген бөлігінде 3 өлшемдік голограммаларды жасау. Бұл қызықтары өте қызық. Дегенмен, енді кейбіреулер бұл құбылысты параллельді әлемнің көрінісі деп санайды. Бұл оқиға 2016 жылдың 1 қазанында Иерусалимде өтті. Куәгерлердің таңғаларлығы кернейдің дыбысы естіліп аспандағы тамаша бұлттардың көрінісін байқады. Мұның бәрі ежелгі діни мерекенің қарсаңында пайда болды. Кернейдің дыбысы өте қатты, жағымды емес. Бұл кадрлар ақш-тың Аризон аймағында түсірілген. Бұл видеода болып жатқан көріністі қарап, басыңызды шайқамасқа амалыңызды қалдырмайды. Уфологтар біздің өзге планеталықтар кораблін портал арқылы өтіп жатқанын көргенімізге сенімді дейді. Өкінішке орай, салапшылардың айтуы бойынша бейнежазба 100% жалған. Атмосферадан шыққан қорқынышты дыбыстар. Бұл жұмбақ дыбыстар әлемнің әртүрлі аймағында түсірілген, және де осындай белгісіз дыбыстар түсірілген видеоларда ғаламтордан көптеп кездестіреміз. Осы бір жұмбаққа толы дыбыстан автомобильді дыбыс жүйесі, яғни көліктің сигнализациясын естігендей боламыз. Weird.
осы дыбыстың шығу тегі туралы теорияны NASA ғылымдары ойлап тапты. Теория бойынша бұл әрдайым жерде болатын табиғи радио шығарылымдардың дыбысы, бірақ климаттың процестерінің әрекетінің нәтижесінде олар тек планетаның белгілі бір жерінде ғана естіледі. Ал біз өзіміздің видеомызды тәмамдаймыз. Егер де дәл осындай қызықты видеоларды әрі қарай көргіңіз келсе, комментарийге жалғастыр тентек деген сөзді қалдырамыз. Және де арнаға тіркеліп колокольчикті басып қоюды ұмытпаңыз. Ал бұл нәрселер бізді шабыттандырады.